Бұл өзге емес, өзім айтам өз жайымда деп жырлаған қазақтың хас ақыны Қасым Аманжоловтың туғанына 110 жыл толып отыр. Қасым Аманжолов 1911 жылы 10 қазанда Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Қызыларай қыстауында дүниеге келген. Жастайынан әкешесінен ерте айрылып ағасының қолында өскен. Қасым Аманжоловтың ақын ретінде қалыптасуына Орал қаласының тигізген ықпалы ұшан теңіз. Осы қалада, осы өңірде жүріп, Қасым Аманжолов махаббат жайлы, жастықтың жалынды кезеңі жайлы талай өлеңдер жазған. 1938 жылы ақынның «Өмір сыры» атты алғашқы өлеңдер жинағы жарық көрді. 1941 жылы ақын әскер қатарына шақырылады. Әскер қатарында жүріп, мазасыз музыка, қоштасу, бесекештің бес ұлысынды лепті әсерлі өлеңдерін жазады. 1941-43 жылдары қиыр шығыста майданда болған ақынды 1943 жылы батысқа ауыстырады. Содан соғыс аяқталғанша дейін осы жерде әскери қызметін атқарады. Намыскер Қайсар Қасым әскери қызметін абыроймен атқарып шықты. 1943 жылғы сұрапыл кезеңде дүниеге келген Қасымның бір ерекше өлмес туындысы «Ақыл өлімі туралы аңыз» атты поэма. Бұл поэма Қасымның атын аспандатып, ақындық даңқын шырқау шыңға шығарған тұлғалы туынды. Ұлы Отан соғысының майданында жаудың қоршауында қалып қойып, ерлікпен қаза тапқан Қасымның жақын досы, жас ақын Абдолла Жұмағалиев туралы жазған поэмасы осы. 1947 жылдан бастап Қасым сырқаттанып, ара тұра жатып қалып жүрді. Бірақ қандай ауыр халде жатса да өлең жазуын тоқтатқан жоқ. Сырқаты деңгейін кезерде Қасым өлеңдерінде өзінің ақындық өмірі туралы жазатын. Оған дәлел оның «Өзім туралы» атты өлеңі. 1954 жылы қыркүйек-қазан айларында Қасым Аманжолов Қазақстан жазушыларының 3-ші съезінің ашылуына қатынасты. Осы жылдың 90 айынан бастап сырқаты мендей түсті. 1955 жылы 18 қаңтарда Қасым мәңгілікке көз жұмды. Өмірден ерте кеткенімен, бүгінде Қасым Аманжоловтың артынан асыл жырлары мәңгілікке қалды. Халықтың сүйікті ақыны Қасым Аманжоловтың бейнесі Қазақ халқының жүрегінде мәңгі есте қалмақ.